Сенбі күні қаламызда Open Air форматында қос концерт өтті. Дәстүрге айналған әр аптаның сенбі күнде өтетін мәдениет кешін Шымкент концерт ұйымы өткізді. Шарада мәдениет қызметкерлері өнер көрсетіп, келушілерге көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Шымкент қаласында Шымқала кештері науқан аясында концертте жалғасуда. Бүгін кезекті ашық аспан астындағы концерт әдеттегідей бір саябақта ғана өткен жоқ. Бұл жолы 3-ші мегаполистің халқы концерт бағдарламасын бірнеше саябақта тамашалай алды. Күн ұясына батқанда шымкенттік өнерпаздар сахнаға шыға бастады. Кеште эстрада әншілері өнер көрсетіп халықты қуантты. Тәуелсіздік саябағында концерт алғаш рет болып жатса да көрермендердің саны жеткілікті болды. Әнсүйер қауым бірі қосылып ән айтса, енді бірі би биледі. Бүгінгі кештерде өнер көрсететін Шымкент концерт ұйымының әншілері бұл жерде дәстүрлі әнші Оразәлі Жаңабай деген дәстүрлі әншіміз бар. Эстрада әншілерінен Асыл Жандәулет деген әнші жігіттер бастаған әншілер қызмет етеді бүгінгі неде кеште. Бір уақытта екі саябақта өткен концерттің екінші бөлімі Шымсити-де ұйымдастырылды. Дәстүрлі кешті көруге арнайы келген қонақтар арасында Майра Жаппарова да бар. Қызылорда облысының тұрғыны шырайлы қаланың өзгергеніне дән риза. Жалпы бүгінгі концерт өте жақсы деңгейде өтті, маған өзіме қатты ұнады. Іс-шара әр апта әр саябақта халықтың өнерге деген махаббатын оятып, өнермен сусындату мақсатында өткізіліп жатыр. Ұйымдастырушылар шетелдің әншілерін емес, жергілікті таланттарды дәріптеу керек дейді. Осындай керемет парк зоналарда концерттер беріп жатырмыз. Бүгін міне кезекті концертіміз өтті Шымсити паркінде. Бұл халқымыздың мәдениетке деген көзқарасын өзгерту мақсатында әншілермен мысалға шетелдің әншілері емес, өзіміздің өңірлік әншілерді, осы Шымкент қаласының әншілерін, атақты әншілеріміз бар керемет, соларды дәріптеу мақсатында ұйымдастырылып отқан іс-шара. Open Air форматында өтіп жатқан Шымқала кештері күн суығанға дейін жалғасады. Нұрғиса Абдижалелов, Амантай Әуелбеков, Диана Алиқызы, жаңалықтар.